Жеті ата қазақ халқының ежелден келе жатқан шежірелік жүйесі. Ата-бабаның есімдерін шежіре жазып, әкесінен бастап атасын, одан кейінгі ата-бабаларын, яғни жеті атасын жатқа айтатын болған. Олардан тараған ұрпақ бір атаның балалары деп есептелген. Жеті атадан тараған ұрпақ жеті ұрулы елге айналған. Қазақ халқы ұрпағына кішкентай кезінен жеті атасын жаңылмай айтуды үйреткен. Көрген адам жеті атаң кім деп сұрай алған. Жеті атасын білмеуді ұят, ар-намыс деп санаған. Өз ұрпағына жеті атасын үйрету атадан балаға жалғасып келе жатқан қазақтың тәрбиелік дәстүрі екені баршаға аян. Оның қандастық жағынан алғанда үлгі боларлық зор қызметі мен маңызын халқымыз ерте түсінген және оны берік ұстанып келген. Енді осы қағиданың терең тамырына көз жіберіп көрейік. Біріншіден, жеті ата тәртібі туыстық, ағайындық, бірлікті, ынтымақты ұстана отырып, бір ауыл, бір бауыр болып өмір сүрген. Бір рудың адамдары осы күнге дейін бір жерде мекендеп келеді. Екіншіден, жеті атаға дейінгі туған туыстардың тұрмыс тіршілігі де, күн көрісі де, туған жері, суы да, өріс қоныш